Түркістан қаласында біз 10 қазан күні облыс әкімімен бас қосуда болды. Ол кісінің арнайы шақыруымен осы Түркістан қаласы мен аудан орталықтарындағы салынатын тұрғын үйдің салынуы және оның тарқатылу барысы бойынша. Енді облыстық құрылыс департаментінің мәліметі бойынша қазіргі таңда бірнеше аудан орталықтарында үйлер бой көтеріп жатыр, 5 қабаттық. Бірақ несиелік үйлер емес. Несиелік үйлер болмағандықтан біздің банкке тарқатылу жағына бойынша қатысы жоқ. Бірақ мына облыс әкімімен бас қосуда болған әңгіме тек қана осы несиелік үйлер. Қазіргі таңда Түркістан қаласында 6-5 қабаттық үй бой көтеріп жатыр. 330-350 пәтер болады. Осы бағытта біз қазір жұмыс жасап жатырмыз. Бағасы қазір бізге нақты құрылыс басқармасы жазбаша түрде мәлімет берген жоқ. Сондықтан 1 шаршы метрдің бағасы бойынша бізде қазіргі таңда мәлімет жоқ.